Петропавлдағы тағы да бір сайлау учаскесі облыстық көп салалы ауруханада орналасты. Қазір мұнда 200-ге жуық науқас ем қабылдап жатыр. Елдегі саяси науқаннан оларда тыс қалмай, өз таңдауларын жасады. Тізім бойынша номер 347-ші сайлау учаскесінде 195 адам дауыс береді. Олар жұма күні стационарда ем қабылдаған жандар. Бірақ тізім өзгеруі мүмкін. Мұндағы сайлаушылардың қатарына жаңадан қосылған науқастарды қосылмақ. Дәл осы сайлау учаскесінде жалпы санын 250-ге жуық адам дауыс береді деп жоспарланған. Сондай-ақ мүгедектігіне байланысты қозғала алмайтын жандарға жеңілдіктер бар. Даже лица не с инвалидностью требуют особого условия. Мүгедектігі бар адамдар ерекше жағдайды талап етеді. Сондай-ақ хирургиялық отадан шыққан науқастар да бар. Жүктілікті сақтап қалуға келген әйелдерді де ескеруіміз керек. Оларға артық қозғалыс зиян келтіруі мүмкін. Сондықтан олар да палаталарында дауыс береді. Алғаш дауыс бергендердің бірі Айнагүл Жанысова. 55 жастағы әйел өткен сәрсенбі күні көп салалы аурухананың гастроэнтерология бөліміне ауырып түскен. Ол алғаш қалардың бірі болып өз таңдауын жасады. Сол ауырғаныма қарамастан бүгінгі күні сайлау күні өзімнің дауысымды беруге келдім. Сайлау барысы жақсы өтіп жатыр. Бәрі ұйымдастырылған күйде бөлімшемізбен түгел бәріміз келдік бір немен дауыс беруге. Сайлау енді бізге маңызды, өйткені біз еліміздің тыныштығы керек, елімізде халықтардың осы бірлігі керек. Жалпы осы мінекей медицина болсын, оқу жайында болсын, барлығында осы жақсы болғанын тілейміз. Облыстық сайлау комиссиясының мәліметінше өңірде 655 сайлау учаскесі жұмыс істеп жатыр. Соның 12-сі жабық учаске, яғни ауруханаларда тергеу изоляторларында орналасқан. Әмірі Ақбатай, Михаил Казнатеев, жаңалықтар қызметі.